сау алым. Мынау қазақ жерінде сахабалар бар ма? Бар болса қаншау деген сияқты. Сондай мәлімет бар ма сізде? Және сахабаның рухымен тілдесіп көрдіңіз ба? Және де мынау мәлімет алған кезде, аян дейсіз, мәлімет дейміз, сол кездегі батырлар болсын, хандар, билер, басқа да діни адамдар болсын, әулиелер болсын, сол кісілердің аты жөні, туған жылдары, жанұялық жаңағы қанша әйелі болған, қанша баласы болған деген сияқты. Түсінікті. Және қандай қасиеті болған, сол түсі ма? Түсінікті. Енді бұл енді мынандай жағдай, бұнда жаңағы біздің алдыңғы айтып кеткенімізден туындайды да, осындай ақпараттар түсе ма, сахабалар бар ма, бұл енді ата жолында, осы біз қазақ елінде бүкіл мына пайғамбарлар жатқан, мен осы уақытқа дейінгі жазылып, қаншама айтылып жатыр, оны қазір құдайға шүкір, біздің мына діл біліміне енді әйелдерден басталады ғой, бұлар қазір еркектерден гөрі әйелдерін жақсы меңгеріп жатыр, солай да болу керек. Мен енді осындай әйелдер дайындап жатырмын да. Ең мықты әйелдер бар, қайтпайтын сондай қажырлы білімді меңгеріп жатыр. Осындай еркектер көп шыға береді. Екі ортада дүбірі соларға әйелдерге үйреттіру керек та. Ертең мына біздің ғұламамыз, ғалымымыз, тарихшымыз осы керемет біз деген еркектерге сол әйелдерді қарсы қоямыз да. Олар бір ақ ауыз сөзбенен, мына философтарды бір ақ ауыз сөзбенен, өйткені қанша деген тілдің қуаты ол көрінеді, бір ақ ауыз сөзбен солар басып отырады. Айтып отқанша 300 алпыс ошақ бар екен, бүкіл пайғамбарлар қазақтың жерінде жатқан, оның бәрі айтылып кетті да енді. Енді соны мына қайтып отыр да, сөйтіп өзі оқымағаннан кейін, енді мен сізді танимын, көріп жүрмін дейді да, бірінің не жетіспейді, осыны айтсын, біздер де қазір жетіспен тек мына бейнежазбаны бір екеуін көреді, айтады, о, болды дейді, я Айболат хабарласады, көбінесе мен енді телефонды алмаймын, сөйтеді да айтады, мен ананы көрдім, мен біліп қалдым дейді. Осының бәрі ділдің кемістігінен, ана бостықтың бәрін қарама қарсылыққа жүктеп алған болады да. Не нәрсенде адам әуелі өзің жүрегіне, біз енді айтамын, 200 мына бізде орын бар жүрегімізде, төрт сарайдан тұрады мінекей, төрт неге бөлінген. Сонда әрбір біздің денеміздің өзінде мына 700 мына сол орындар бар, үн. Соның бәрін біз толтыруымыз керек та, алланың үні толтыру керек. Сонда біз жүрегімізде өзінде барды, барды түсінеміз, жоқты түсіне алмаймыз. Енді қазір мынаны сұрап отқан бұның жүрегінде жоқ қой, ол сол жүрегінде жоқ ақпарат, ақпараттардың бәрі мына кеше мен Маңғыстаудан келгендерді неге қайтарып жібердім, оларды бір кемсіткен емес, керісінше оларға зиян тимесін деген да. Себебі олар бізге келетін болса, ол ақ сұңқарлардың өзі, мен сұраймын, Құран неше рет оқыдың деп, бірінші. Енді Құранды неше рет оқыдың деп, сосын ол айтуы мүмкін, мен бір екі рет оқыдым, үш рет оқыдым, бес рет оқыдым. Мен саған жазбада ескерткен жоқ, сен жазбаны оқымағансың да, онда 15 рет оқымасаң несіне келдің деймін да, еркек болса. Әйел болса етін 5 рет оқымасаң несіне жүрсің деймін да. Сол айтылады да, Құран неше, сосын тағы ата жол жазбасын неше рет оқыдың деймін, сұраймын. Сондай сұрақтарды қоямын да, білім туралы. Білім туралы сұрақтан осының бәрі құлақ болады дейді. Айналып келген сосын, және олардың қаншалықты ол ғана жаңағы өрісін неған енді мен танып отырмын да, соларға тән сұрақтарды қоямын, бір. Сосын оның бәрі арты сынақ болады, оны міндетті орындау керек болады. Сонан кейін айтамын, жарайды, сен қаншама ағылда нашылған шен пәлен жыл өткен екенсің, осындайдан жетіскен екенсің, енді сен сонда шәкірдің бар ма деймін да, өзің біліп үйрете алдың бір күнде. Енді сен өзің жаңағы біліп біреуді үйрете алмайтының, сенде білім жоқ онда әлі. Құдай сен қалмаған әлі, сен арабының білін сен әлі меңгермеген, өйткені сен соны білдім дедің ба, сен енді сенен үйренуші болу керек міндетті түрде артыңа ерген. Сондықтан мен айтамын, олай болса енді шәкірттермен келдің дейін да, әрқайсың. Сендер өздерің сияқты шәкірттер шығарыңдар әуелі, сосын барып көрсетіңдер үйренгендеріңді. Ал болмаса менен не деп үйренуім керек, мен сендер неге соны басынан бастап сендерді үйретіп отыруым керек, ол болмайды деймін. Міне қазіргі болатын барлығында шарттар сондай. Сондықтан мына сияқты кісілерге де осындай ізденіп жүрген азаматтарға онда өзі ата жолында жазылып кетті, әлде де айта беремін, 15 егер сен 15 рет жылына Құранды оқып шықпадың ба, шын ізденуге түспедің ба, онда сен сен ғылымға да ешқандай да ешқандай жалғанбағансың, жоқ. Сен әуелі Құранның кітабына жалғануың керек. Сосын несі, сосын мына Құранды халифалықтай аудармасын міндетті түрде оқу керек жата жастан. Мен өзім 40-қа жуық 8 жылдың ішінде оқып шықтым да, одан кейінгі өзімнен санаған жоқым, 45 рет оқыған шәкіртім болды.
45 ер, ол менен де сонда сол арқылы мен тәжірибе жасадым ғой. Әр бір Құранды оқыған сайын, ол сен оны Құранның ішінен көп нәрсені түсіне алмайсың, өйткені әлі ол да құпия. Керінше оны сен түскерің артады, сен кітабын, Құранның кітабын ала бересің, жалғана бересің, сен ақыл ойын не қыла арта береді, сен өзің ата бабаларыңа қуат қосасың жалғанғанда. Сен әр оқыған Құранды түсінбесеңізде сен әр түсінбесең, сен әр оқыған ұғымың, сен оқыдың ғой қанша деген, сен оқың, соны сен артыңнан келіп тұрған әруаққа бересің, сен әруақты қуаттандыра бересің, гаяны сені жетеңді өсіресің, жеті атаңды бірте бірте шығара бересің. Менің өзімде жеті атам жәннатқа кірді, 41 ма 42-сі кезекте тұр екен. Яғни оларға не қуат жетіспейді әлі. Қуат жетпейтін жалғыз мен емес қой, мен ағайындарым, 9 ағайынды бір анадан тудық, енді олардың да үлесі болу керек қой. Солар үшін енді мен жұмыс істеуім керек болып тұр да. Ол қолда мүмкін емес қой, көрдің бе? Осындай орын толмас жағдайлар көп. Жаңа айтып отырған сахабалар бар ма деп. Осының бәрі айтылды, тарихты да оқымағанда. Ол кезінде Қожан Қожа да жазып кеткен тарихи оқиғалары бар. Бұның бәрі онда Укаша сахабам мен Құран кітап түсті дегенде естіп, аманатты алып, Укашаның өзі сансыз бабаның ұрпағы ғой. Сол Укашамыз сол кітапты біздің ізбор деген 5 кітаптың, Құраннан басқа 5 кітаптың негізі қазақта тұр. Оны ізбор деген, оны кейін Алланың елшісі бұл 5 таңба деп атаған. Міне, таңба деген, таңбаны білесіз бе деген өзі сол. 5 таңба деген 5 кітаптың негізін, соны көшірмесін Укаша сахаба 30 сахабамен 3000 жаяу әскерімен 3 анамызбен барып Бәдір соғысына қатысқан. Сол Бәдір соғысында Укаша өте алып күшті кісі болған ғой. Сөйтіп қылышын сындырып алған кезде, сол кезде Мұхаммед пайғамбар қолына таяқ ұстата салған екен. Міне, осы соғысқа қатысып Укашата соның Мұхаммед пайғамбарымыздың мөрін сүйіп деген емес пе? Енді сөйтіп жүріп сондай ақымақтық сұрақ қоюды сахабалар бар ма деген. Укаша сахаба, Арстым баба сахаба, Ерухан сахаба, Сахи Садуақас сахаба деген бар, анау Қызылордадан жатыр. Біз сол 30 сахабалардың ең мысы солардың басын көтердің орнында, біз енді осындай бар ма деп бір бірімізден сұрап жүргеніміздің ақымақтық та енді. 30 сахаба Алланың елшісінің қасында болып келген ғой енді. Және біз оның барған 3000 жаяу әскердің бәрі оларды сахаба ма? Мөрін сүйіп келген. Тек қана жалғыз батасын алған Укаша сахаба. Сонда қалған сахабалар сұраған ғой, бізге де бата бер деген жоқ деген, Укаша сахаба алып кетті деген. Олар ана сойыр жұлдыздың ар жағында да болса да иманды келтіретін халық болады деген. Енді осы ашықтан ашық тұр ғой, енді одан кейін не керек? Мен айтып атым, Ыбырайым пайғамбар жатыр, бізде Ысқақ пайғамбар жатыр, бәрі қазақ ұрпағы, Жүсіп пайғамбар жатыр, мына жерде тұрған Жақып пайғамбар жатыр, осы Ғиса пайғамбардың өзі осы жерде 3 әйел алып өмір сүрген деп, сонда бұл осындай зерттеушілер қаяқта жүр сонда? Осының бәрі жазылып жатыр ғой. Арыстан бабаның тарихы жазылып жатыр, Шыңғысхан бабаның тарихы, сөйтіп отырып енді осылар мынандай сұрақ қояды да, білесің бе дегенде. Енді әруақпен тілдесу дегенді өз қанатынан 21 Айшаның белгісі түсті, бата түсті, осылардың бәрі зерттеуге ауылдың қасында жүрдім деген мен сөзін естіп қалдым да. Осылардың бәрі видеомен жіберген. Ақымақты сұрақтарда енді 21 жұлдыз деген 21 түрлі біз ақпарат үнді тыңдайтын қабілетіміз бар екен. Көкейге салу, санаға салу, осының 21 түрі. Енді қара, философияда қателік, қазақ халқы философияның әшін көшіріп алғанда ол дұрыс емес. Сөз екі белгіден пайда болады деген да. Сөйтіп бүгін қазір жастарды біз ұлап жатырмыз ғой. Сөз деген 8 белгіден және 13 белгіден. Неге ондай пайда болады? Бірі сөз тілдің үнінен, тілдің үнінен пайда болады. Міне, екі үнінен пайда болады. Екі үнінен. Тіл білімі біз керек, мына біздің сөз сөйлеушіміз мына тіл білімін қаншалықты меңгереміз. Яғни біз Еуропаның бар білімін алдық та, сосын солмақ қараса діл білімін қаншалықты меңгереміз. Осы екеуінен сөз пайда болады. Мінекей осы екеуінен соғады да, енді арамыздың білімі мынасын байланысы үшеуден барып төртеу түгел болса төбеден келеді деген, біздің сөздің жүйеміздің өзі төртеусіз тағы болмайды деп тұр ғой. Осыны қандай ойлау, есту, көру. Сен естіп қана сөйлейтін болсаң сен не боласың сонда?
Сен көріп қана сөйлейтін болсаң, не боласың сен? Ой деген сол, ойда тұр ғой, тілде, ділде, білімі ойда тұр ғой мінеге. Сонан қан сен енді оған, тілге оған, енді сен есту қабілетінді, көру қабілетінді қосу оған. Есту қабілетін не? Ой, естіген сен енді Рабының, Құдайдың үнін естімейтін болсаң, тағы да сен ағын. Міне осындай, біз бұл айта берсең, психология бұл үлкен жаратылыс таны ғой. Бұл кете береді, кете береді, 8 белгіменен, сосын 13 белгімен пайда болады, ол қазақтарына бар. Біздің бейлеріміз, шешендеріміз, ақындарымыздың бәрі 13-мен сөйлеген. Қазір тіл біліміндегі еуропалықтың ғұлама, Ломоносовтан бастап, Толстой, олардың бәрі 8-мен сөйлеген. Оларда 13 жоқ. Қазір сол 13 жоқ болғаннан кейін олар ізденіп Еуропа Құранға жалған алмай жатыр. 13-ті ол 13 арабтарда да жоқ. 13 басқа еш халықта жоқ. 8-мен сөйлейді. Иә, америкалықтар 13-тан қорқатын жоқ. Тек қана 8-мен сөйлейді. 8 деген олардың ең мына шейхтар, ғұламалар ғана 8-мен сөйлейді. Арабтың өзінде ең әулем дегеннің өзі 8-мен сөйлеген 13 жоқ. 13 қазақ халқында тұр. 13-ті 13-ті қорту үшін қазір біз соны діл білімі орнына остықты жалған нәрсемен, мына латын таңбасымен енді ана атыңды қазақшала деп неше түрлі нәрсемен біз толтырып жатырмыз. Жаңағы құлдық сана, неше түрлі сөздердің бәрін жалғандықты тықпалап жатырмыз. Осыны білдіріп атқан кім? Білімді қауым өзіміз ғой. Өзіміз сөйтіп білдіріп отырамыз да, бізге ел билікті дұрыстаса, Құдай неге бізге қосылдың бәрін анау жер байлықтарын бізге шырт-шырт түкіріп отырмаймыз, түк арабтар құсап жұмыс істемей жүруіміз керек деген осындай талақ қойып жатыр да, осының бәрі неден пайда болады? Кеше бір африкандық да сөйтіп келіп, сөйтсе ол ана африкандық келіп, мына Алматыда көл жуады екен де, сол айтады екен де, мен қазақтарды түсінбеймін, дәу-дәу мықты жігіттер, солардың бәрі қарасаң күзетте жұмыс істейді деп айтады дейді. Мынау мен үшін бақыт деп айтады дейді. Мына көлік жуық ешкім келер ме қалас қой? Мен үшін бақыт дейді. Мен осыдан дейді, таза тамақ алып өзіме керек тамағымды аламын, киімімді аламын деп сол қуанып жүрді. Сөйтіп жинап, сөйтіп сонда көлік жуып жүріп, сөйтіп Африка ақша салады екен. Ал бізде қазір бағалмаймын дедім, көлік жуу десең жоқ, мен ондай жұмыс істей алмаймын дейді. Міне осындай көрдің ба, осындай жағдайда біз сөйтіп отырып Алла тағала бізге нені жер байлығын берген, осы бүкіл байлықты беріп қойып жатқан, бізді қазір осындай аштық ұшыратқан, бізді әлемге танымал қылып, қан жердің осы байлықтарын сатып алып бар, осындай біз қаланы салдық, осында астымызға екіште машина мініп, осының бәрі көлік міндік, оның бәрі қаяқтан? Құдайдың берген байлығы емес пе? Оны неге берді? Біздің ділімізді жоғалмау үшін Алла тағала беріп отыр әлде. Өйткені біздің әрқайсымызда сол діл деген құдірет тұр да. Біздің ана отырған ана көтін ашып жүрген қыздарымыз да тұр соның да. Соны сендер түзеңдер деп жатыр. Соны қалайда біз ашып алып, соны көркейтуіміз керек. Біздің аналарымыз да, қыздарымыз да тұр. Біз қалайда осыны көркейтуіміз керек. Сондықтан бұл енді бұл бір терең тақырыпта кетемін. Бұған сондықтан мен мына қазіргі осындай мына Назарбаев болсын, мейлі қазір қаншама осы желді аздырып жатқан Қазыбек Иса, Абзал Құспан деп кезінде бол атын қазақшала деді, латын деді, осылардың бәрі ана Абзал Құспанның өзі қызы қайтыс болды Түркияға барып ауырып. Соны құтқара алмады тағдырын. Сөйтіп жүріп ол дейді енді атыңды қазақшылап мына халықтың тағдырын өзгертуге болады дейді, құтқара алады. Мінекей дін бұны ділдің не екенін білмейтіндер ғалымдар, ділдің не екенін білмейді де оның пайдасы не, зияны не, оның саны не, өлшемі не, ол қайда болды, оның ешқандай ділді қазір анықтап бер десе ғалымдарда ешкім білмейді, оның құпиясын біз сақтап отырмыз да көрсетпейміз әзір. Сөйтіп отырып біз қазақтың ділін сақтаймыз дейді. Енді осындай біз діл туралы, тіл туралы толық білмейміз, сөздің қайдан пайда болатынын, өзінің жаратылысын түсінбейтін болсақ, сөйтіп жүріп мінекей көрдің бе, ана ит құсатып үргізіп қойған бүкіл ана тілшілерді барлығын сөйтіп отырып, біз айтамыз енді мына ғылым біз талсамды зерттеп жүрміз, біз Құдайды танып алдық дейміз да Алла тағаланы. Оны қаяқтан біз ел боламыз мінекей? Бұдан біз мына отырған мұрат сияқтыларды қазір біздің қарапайым шәкір әйелдеріміз әлі дұрыс оқымаған да. Солар мазақ қылып отыр да, бірақ кемпір ғана айтты, сендер оған күлмеңдер, қайта мына футболдан басқан білмейтін еркектер ғана да осы дұрыс емес пе депті. Бір астарлы бір жағынан қарағанда бір не болып тұр ғой? Футбол қарағанша мынау ізденіп жүр ғой, сендер оған күлмеңдер деп. Енді айтып отыр қазір енді осындай тарихи деректер түсе ме дейді да, мына сегіз серіні
мен іздеп жүрмін деп атын ұмытып қалдым, бір кісі келді. Талай адамдар келіп жатыр да. Іздеп жүрмін, мен зерттеу үшін соны жазып едім деп. Сосын мен тұрып айттым да, бірінші ана бас киімден бастайсың дедім да. Болса да сендер енді аяқ жалаңаш жүрмейсіңдер ғой, бас киімнен бастайсың, таза біздің тазарынан өт деп мына қағидаларын айтып едім. Ана ішінен жақтырмай отыр да білін. Білдірмейді, сөйтіп кетті. Сосын сен сол сегізден сен өзің неге маңдай көзіңмен қабарылмайсың дедім ба? Отыр дедім, ізден келіп бі. Ананы айтты, мынаны айтты, айлығы мынау деді, бұны деді, өзім мен қатарлы екен, соны үн-түнсіз жалып та жоғалды. Мінекей. Сөйтіп жүріп тағы да осы мынау кесе Кейкі батырдың басын алып келді да өзін бөлек жерледі ғой. Бізге аманат түсті, басын тазартыңдар, денеме қоспаңдар деді. Оған ешкім хабарласқан жоқ. Сонымен кетті. Мен сол біздің бір адамдарымыз барып келді, барып соны ұрпақтарына айтты. Нөл сонымен әлі. Сонда Кейкі батыр бөлек жатыр, басын қостырмады. Жандары өліп қалған ғой. Сонда көріңдер, осының бәрін мен айттым, біз бұл жерде қазір көп сұрақтар болады. Біз сұрақтарға жауап берумен айналыспаймыз. Кезінше біз сол сенің сұрағыңа қалай жауап алуды үйретушіміз біз. Сосын айтқан сөзім, сен қазір сенінде көп сұрақтарыңа өзің жауап алып жүрсің ғой. Соны қазір үйрендің ғой жауап алып. Көп сұрақтарыңа талай айттық, сен өйту керек, мені қаншама сұрадың, екеуміз қаншама пікір таласқа түстік, ел бүлік былай болу керек деп, оны біз халыққа түсірмеген, екеуміз арамызда пікір талас болды ғой. Иә? Шыға, сен енді ғана енді сау. Құдай көрсетті ғой. Құдайдың өзі көрсетті ғой. Сонда тынышталдың, иә? Хикметімен. Екі рет белгімен көрсетті, міне. Екі белгі міндетті түрде бәрін жұп қып жаратты деген сол ғой. Бірін сен көліңмен көрсетті, соқтырып бір қызды оздырып, екінші сенің өзің намазда хабар келді. Сол емес пе еді? Періштемен сөйлесу деген, хабар алу деген бәрін өзің көріп атқан жоқсың ба? Енді осындай біз енді періштемен Алладан егер де сонда кім сөйлетіп қойды, сонда біз Абылай ханның батырын, Қабанбай батырын бастан біз қалай тауып жатырмыз? Сол ойланбай ма деймін да?